Армстар Қазақстан Республикасының президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңына қош келдіңіздер. Брифингімізді бастаймыз. Күн тәртібінде коронавирустық инфекция бойынша ағымдағы жағдайы тұр. Бұл мәселе бойынша баяндама жасайтын спикермен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитеті төрағасының орынбасары, Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин. Жандарбек Мұхтарұлы, сөз тізгіні өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті тілшілер. 11 ақпанда Қытай Халық Республикасында барлық провинцияларында, автономдық аудандарында, муниципалдықтерінде жаңа коронавирустың пневмонияны 42648 расталған жағдайы тіркелді. Оның ішінде 1016-сы өліммен аяқталған, өлім көрсеткіші 2.3%, 3996 адам ол 9.3%-ін құрайды, сауығып шығарылды. Әлемде 27 елде коронавирустық жаңа түрімен сырқаттанудың 448 расталған жағдайы тіркелді. Бұл ретте Қытай Халық Республикасында сырқаттанушылықтың өсуі қарқыны 31 қаңтардан бастап 11 ақпан аралығында 3.6 есе, ол 22%-дан 6.1%-ға дейін төмендеді. Бұл Қытай Халық Республикасында эпидемиологиялық жағдайдың тұрақтану үрдісі байқалғанын көрсетеді. Осымен қатар басқа елдерде коронавирустың инфекциялы мен сырқаттанушылықтың өсуі 3.8%-дан 27%-ға дейін аралығында республикада коронавирустық инфекцияның әкелуі мен таралуына жол бермеу мақсатында ағымдағы жылдың 6 қаңтардан бастап мемлекеттік шекара арқылы өтетін барлық пункттерде барлығы 260 мың адам қаралды. Оның ішінде Қытай Халық Республикасыдан келген 30852 адам. Бүгінгі таңға температура мен және жіті респираторлық вирустық симптомдары бар 140 адам емдеуге жатқызылды. Оның 113-і сауығып шықты, 27-сі стационарда жатыр. Науқастардың жағдайы қанағаттанарлық, емдеуге жатқызылған адамдардың ешқайсы коронавирус анықталған жоқ. Медициналық ұйымдар Қытайдан келген 23 мың адамның денсаулығына тұратын жері бойынша 14 күні бойы мониторинг жасайды. Бүгінгі күні инкубациялық кезеңнің аяқталуына байланысты 15478 адам мониторингтен алынды. 8690 адам медициналық бақылауда тұр. Ешкімде коронавирустық инфекциялық күдікті тіркелген жоқ. Әлемде коронавирус бойынша эпидемиологиялық жағдайдың нашарлауына байланысты. Біріншіден, мемлекеттік басшысының тапсырмасы бойынша ағымдағы жылдың 27 қаңтарында Қазақстан Республикасы үкімет жанынан премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен коронавирустық инфекцияның пайда болуы мен таралуына жол бермеу жөнінде іс-шараларды үйлестіру жөніндегі ведомствоаралық комиссия құрылды. Оның құрымына барлық мүдделі мемлекеттік органдар мен облыстардың және Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларының әкімдіктері кіреді. Еншіден Қазақстан Республикасының аумағында коронавирустық инфекцияның пайда болуы мен таралуына жол бермеу жөніндегі іс-шаралар жоспары іске асыруда. Ол 2023 жылғы 29 қаңтардағы номер 14 үкім. Үшінші, Қытай Халық Республикасыдан шекара арқылы өтетін барлық пункттерінде санитариялық эпидемиологиялық бақылау күшейтілді. Ол тепловизорлар мен бақылау денсаулық жағдайының мониторингі. Төртінші, медициналық ұйымдарының дайындығы қамтамасыз етілді. 10200 төсек
оның ішінде 400 мың қосымша арналған төсек орындар, маскалар, медициналық бұйымдардың бағасы олардың қорлары бақылауында. Және де Қытай Халық Республикасының азаматтарының 72 сағаттық визасы болу режимі. Қорғас осы орталығы шекарадағы сауда орталығы жұмысы тоқтатылды. 6-шы ақпанда Ухань қаласынан санавиациямен 83 қазақстандық, сондай ақ Қырғызстанның 18 азаматы, бесеуі Белоруссияныңы, біреуі Арменияның азаматы эвакуациядан өтті. Олар кейін арнайы медициналық мекемелерге карантинге жатқызылды. Осы кезен-кезенмен жолаушылар тасымалы тоқтатылды. Арнайы қайталап отырым. Ол авиация, темір жол, автокөлік, аса қауіпті инфекциялық ұлттық орталық, ұлттық биотехнологиялық орталығымен бірлесіп коронавирусты жедел диагностикалауға мүмкіндік беретін қазақстандық диагностикалық жүйені әзірледік. Бұдан басқа Ресей Федерациясы мен Қытай Халық Республикасынан диагностикалық тесттер алынды. Осылайша коронавирустық инфекцияны күдікті барлық пациенттерге, сондай-ақ Ухань қаласынан арнайы бортпен келген адамдарға зертханалық диагностика жүргізілді. Барлығы 313 адам тексерілді. Нәтижелері теріс, коронавирусты табылған жоқ. Ресей Федерация мен Өзбекстан Республикасының денсаулық сақтау министрлік термен бірлесіп, Ухань қаласынан эвакуация жасап, біздің азаматтарымыздың денсаулығы жағдайына мониторинг жүргізуде. Түмен облысында бізде 3 қазақстандық, Ташкент қаласында 5 адам, барлық қазақстандықтардың жағдайы қанағаттанарлық, коронавирус анықталған жоқ. Сонымен қатар Пекин қаласындағы Қазақстан Республикасының азаматтарының шығару мәселесі қарастырылуда. Бүгінгі таңда 363 адам қайтып келуге ниет білдіріп отыр. Бүгін таңғы сағат 6:05 Нұр Сұлтан қаласына, Пекиннен Қытайдың 36 қаласынан Қазақстанның 217 азаматы бар рейс келді. Барлығы кемде 3 күн мерзімге медициналық және зертханалық тексеру үшін стационарлыға жеткізілді, және емдеуге қазіргі таңда жатқызылды. Денсаулықтары қанағаттанарлық, жұмыс жалғасуда, мерзімі аяқталған жағдайда және талдаулар теріс болған жағдайларда тұрғылықты жері бойынша бақылауға берілетін болады. Уважаемые журналисты, сегодня 11 февраля Китайской Народной Республики зарегистрировано 42 638 подтвержденных случаев новой коронавирусной пневмонии. Во всех провинциях, это автономных районах, муниципалитетах, из них 1016 с летальным исходом. Показатель летальности составил 2,3%, выписанный с выздоровлением 3996, это 9,3%. В мире зарегистрировано, в других странах имеется в виду, 448 подтвержденных случаев заболеваний новым видом коронавируса в 27 странах. При этом темпы прироста заболеваемости Китайской Народной Республики с 31 января по 11 февраля снизились в 3,6 раза, а если точнее, с 22% до 6,1%. Это свидетельствует о том, что в Китайской Народной Республике наметилась тенденция к стабилизации эпидемиологической ситуации. Вместе с тем, в других странах прирост заболеваемости коронавирусной инфекцией варьирует от 3,8% до 27%.
В целях недопущения завоза и распространения коронавирусной инфекции в республике 6 января текущего года на всех пунктах въезда через государственную границу осмотрено 260 тысяч человек, в том числе граждан КНР 30 852. На сегодняшнее утро госпитализировано 140 человек с температурой и симптомами ОРВИ. Из них 113 уже выписано с выздоровлением. Остаются в стационарах 27. Состояние больных удовлетворительное. Ни у кого из госпитализированных коронавирус не обнаружен. Медицинскими организациями обеспечен мониторинг здоровья 23 059 лиц, прибывших из Китая, граждан по месту проживания. Мониторинг будет вести в течение 14 дней. На сегодняшний день 15 478 человек сняты с мониторинга, а в связи с окончанием инкубационного периода остаются под наблюдением 8690 человек. Ни у кого подозрение на коронавирусную инфекцию не зарегистрировано. В связи с ухудшением эпидемиологической ситуации по коронавирусу в мире, по поручению главы государства с 27 января текущего года при правительстве Республики Казахстан создана межведомственная комиссия по координации мероприятий по недопущению возникновения и распространения коронавирусной инфекции под председательством заместителя премьер-министра Бердбека Сапарбаева, в состав которой вошли все заинтересованные госорганы и акиматы областей городов Нур-Султан, Алматы, Шымкент. Реализуется план мероприятий по недопущению возникновения и распространения коронавирусной инфекции на территории Республики Казахстан, который утвержден распоряжением номер 14 от 29 января текущего года. Усилен санитарно-эпидемиологический контроль на всех пунктах въезда через границу с Китайской Народной Республики. Контроль ведется дистанционными тепловизорами и мониторингом состояния здоровья. Обеспечена готовность медицинских организаций. Для этого имеется 10 200 коек, в том числе 4400 коек – это дополнительных резервных. Установлен контроль над ценами на маски, медицинские изделия и контроль за их запасами. Приостановлена выдача виз режима 72-часового безвизового пребывания граждан КНР. Деятельность Международного центра приграничного сотрудничества «Харгос». 1 февраля приостановлены полеты. На сегодня, 1 февраля, мы эвакуировали из города Ухань 83 казахстанца, а также 18 граждан Кыргызстана, 5 Белоруссии и 1 гражданина Армении, которые в последующем были размещены на карантин в специальном медицинском учреждении. Поэтапно прекращены пассажирские перевозки, авиа, железнодорожные, автотранспортные. Национальным центром особо опасных инфекций совместно с Национальным центром биотехнологий разработан собственно отечественная казахстанская диагностическая система, позволяющая оперативно диагностировать коронавирусную инфекцию. Кроме того, получены диагностические тесты из Российской Федерации, Китайской Народной Республики. Таким образом, обеспечена лабораторная диагностика у всех пациентов, контактно с подозрением на коронавирусную инфекцию, а также прибывших спецбортом из города Ухань. Всего обследовано 313 человек. Результаты все отрицательные. Коронавирус ни у кого не обнаружен. Совместно с министерствами здравоохранения Российской Федерации и Республики Узбекистан обеспечивается мониторинг граждан, состояния наших граждан, которые эвакуированы из города Ухань в Тюменскую область 3 человека, пригород города Ташкента 5 человек. Состояние наших граждан удовлетворительное. Коронавирус не выявлен. Вместе с тем отрабатывается вопрос вывоза граждан Республики Казахстан на сегодня, которые остаются в городе Пекин
На сегодняшний день изъявили желание вернуться 363 человека. Сегодня Нур-Султан в 6:05 из Пекина прибыл рейс с 217 гражданами Казахстана, которые жили в 36 городах Китая. Все были доставлены и госпитализированы в стационар на период не менее 3 дней для медицинского и лабораторного обследования. Состояние здоровья всех граждан удовлетворительное. Работа по их медицинскому осмотру продолжается. В случае истечения срока и отрицательных результатов эти граждане будут переданы под наблюдение по месту жительства. В связи с этим мы продолжаем работу по мониторингам по всем направлениям, которые утверждены межведомственным планом. Спасибо за внимание. Жандарбек Мухтарлы, алаңызға келіп, ақпарат бергеніңіз үшін алғыс айтамыз. Осымен брифингімізді аяқтаймыз. Келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар.